Ал Шымкентте мектепке дейінгі балалар тәрбиесі мен білім беру шағын орталығының меңгерушісі 5 жылға сотталды. Сот оның мүлкін тәркілеп 2 жылға дейін басшылық қызметпен айналысу құқығынан айырды. Білім саласындағы былықтың бетін облыстық қаржы полициясы әшкерелеген. Құзырлы орган өкілдерінің айтуынша, балапан бағдарламасының аясында ашылған балабақша меңгерушісі өз лауазымын асыра пайдаланған. Ол жұмыстан босап қалған қызметкерлердің орнына өзі қол қойып, аударылған қыруар қаржыны қалтасынан басып отырған. Балабақша меңгерушісіне қатысты. Сеніп тапсырған бөтен мүлікті аса ірі мөлшерде иеленіп алу немесе ысырап ету дерегі бойынша қозғалған қылмыстық іс толық дәлелденіп шықты. Тайкенова 2012 жылдан бастап балапан мемлекет бағдарламасы аясында жұмыстан босатылған қызметкерлердің орнына жалақысын алып, қызметтік жағдайын пайдалана отырып, бюджеттік қаражатты бас пайдасына асыру мақсатында 1 миллионнан астам теңгені иеленіп алған.